Армысын қазақ жанкер Каспорт телеарнасы сіздерді ала доп талақанда ойнатқан шеберлердің өнерін тамашалауға шақырады. Бірнеше минуттардан кейін Тараз Арена спорт сарайында әлемдік лига іріктеу кезең бірінші тура аясында волейболдан Қазақстанның ерлер құрама командасы Венесуэла ойыншыларымен күш сынасатын болады. Ойының басталуына әлі уақыт бар, сондықтан дәл қазір екі ұжымның шама шарқын байқап көрейік. Казахстан, Венесуэла. Бұған дейін екі команда кездеспеген. Қарсыластар бір-бірін техника және тактикасымен тек бейне түсірілім арқылы танысқан. Қазақстан құрамасы әлемдік лигаға алғаш рет қатысып отырса, Венесуэла волейболшыларын үзіліспен 6 жылдық тәжірибесі бар. Оған қоса, бұл команданың панамерикалық ойындарында жеңіске жеткен жайы бар. Бір жыл бұрын бас бапкер қызметіне тағайындалған Винченцо Наси, Венесуэла құрамасы 2003 жылы көрсеткен нәтижені бұл жолда қайталауға тырысады. Ол кезде әлемдік лигада команда 3-ші орын алған болатын. Бұл жарысқа біз жан-жақты дайындалдық. Қазақстан құрамасының қатысуымен өткен кездесулердің бейнетүсірілімдерін қарап, сол бойынша жұмыс істеген болатынбыз. Байқағаным, қазақстандық ойыншылардың бойлары ұзын екен. Алдағы кездесуде біз өзіміздің деңгейде ойнауға тырысамыз. Қазақстан құрамасына келетін болсақ, бас бапкер Андрей Патраковтың басшылығымен ұлттық құрама жігіттері жарыс өтетін спорттық нысан Тараз Аренада алғашқы жаттығуларын өткізді. Айта кету керек, біздің команда сапында біраз өзгерістер орын алған. Әртүрлі жағдайларға байланысты бұл жол алаңға Антон Юдин, Марат Иманғалиев, Юрий Стулов және Дмитрий Горбатков шықпайды. Есесіне құрама сапына Роман Фартов, Нұрсұлтан Беймурза, Владимир Прокофьев, Сергей Костев, Алмаз Исин алғаш рет шақыртылған. Енді қанша дайындық болды, біздерде өтті. Енді оны ойын үстінде көреміз. Венесуэла, Аргентина, Бразилиядан кейінгі Южный Америка жақсы жүргенде. Соған енді жақсы командалар. Ойнаймыз, көреміз, қалай болатын. Жауапты сынға жігіттер сақадай сай. Ендеше оларға сәттілік серік болғай.